Сауат ашу сабағын бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – табиғатқа саяхат. З дыбысымен әріпі. Бүгінгі сабақта сенің білетінің. З дыбысымен әріпі. З әріпінің элементтері. Сенің меңгеретінің. Дауысты, дауыссыз дыбыстарды ажырату. Оқудың түрлері. Сөзді буындап оқу. Тұтас және түсініп оқу. З әріпін талапқа сай жазу. Саяхат деп аталуына байланысты, бүгінгі сабақта табиғатқа саяхат жасауды жөн көрдік. Ендеше орнымыздан тұрып, қимыл қозғалыс жасап, өлең жолдарын табиғат анаға арнайық. Күлімде күн күлімде, күлсін бірге бала шат, табиғатқа баламыз. Табиғат біздің анамыз, достығымыз жарасқан, біз әдепті баламыз. Енді өткенге шолу жасайтын кез келді. Дыбыс деген не? Дыбысты естейсің және айтасың. Сөз дыбыстардан тұрады. Дыбыстар дауысты және дауыссыз дыбыстар болып бөлінеді. Дауысты дыбыстарды дыбыстағанда ауа кедергісіз, еркін шығады. Дауыссыз дыбыстарды дыбыстағанда ауа кедергіге ұшырап, еркін шықпайды. Дауысты дыбысты қызыл белгімен белгілейміз. Дауыссыз дыбысты көк түсті белгімен белгілейміз. Бәрекелді, есімізге түсіріп алдық. Қане, енді жұмбақ шешіп көрейік. Ұшады қанатсыз, зырлайды аяқсыз. Әрине, зымыран. Жұмбақтың шешуі қай дыбыстан басталған? Дәл таптың з дыбысынан басталған екен. Ендеше, з әріпі қандай дыбыс? Дұрыс айтасың, дауыссыз дыбыс. Зымыран сөзінде з әріпі сөздің қай бөлігінде айтылады? Қане ойланып көр. Дұрыс айтасың, бірінші буынында айтылады екен. Жарайсың, енді суретке назар аудар. Бұл не? Қане, атай ғой. Әрине, дұрыс айтасың, қарбыз. Қарбыз сөзінде з дыбысының орнын анықтай қойшы. Сөздің басында, ортасында, немесе аяғында мекен. Дәл таптың аяғында кездеседі екен. Қарбыз. Тамаша, жарайсың. Ал енді қарай ғой, з әріпінің баспа түрімен және жазылу түрімен таныс болайық. Бәрекелді. Ал келесі суретте не бейнеленген? Дұрыс айтасың, бұл зығыр. Зығыр дәрілік қасиетке ие, шипалы өсімдік. Оның пайдасы өте зор. Сөздегі з дыбысының орнын табайық, және көк түспен бояйық. Ал, ойланып таба ғой. Өзіңді тексеріп көр. Зығыр сөзінде з дыбысы сөздің басында келеді. Ал, зығыр сөзін қолданып, сөйлем құрастырып көрейікші. Қане, назар аудар, сөйлем сөзбасы неше сөзден құралған? Ойлан. Сөйлем 4 сөзден құралған екен. Ал, қанеке, өзімізді тексерейік. Ендеше, қандай сөйлем құрастырсақ болады? Дұрыс айтасың, зығырдан түрлі дәрілер жасалады. Немесе, зығырдан түрлі сусындар дайындалады. Немесе, зығыр денсаулыққа өте пайдалы, деп сөйлем құрастыруға болады. Тамаша, енді сөздерді бірге оқып үйренейік. Алдымен буынға бөліп, сонан соң тұтастай оқып жаттығайық. Қаз, күз,
Қазақ, қазақ. Қазан, қазан. Қызық, қызық. Қызыл, қызыл. Өзен, өзен. Сағыз, сағыз. Зереде, зереде. Ал енді сөйлемді толықтырып оқиық. Зығырдың иісі ерекше. Оның гүлдері түрлі түсті. Зығырдың сабағы тік, жапырағы ұзынша болып келеді. Бүгін қандай дыбыспен таныстық? Иә, з дыбысымен таныстық. З дыбысы қандай дыбыс? Қане ойлан. Әрине, з дыбысы дауыссыз дыбыс. Осымен сабағымызды қорытындылайық. Бүгінгі сабақта з дыбысымен әріпімен таныстың. Дауысты, дауыссыз дыбыстарды ажыратуды үйрендің. З дыбысының дауыссыз дыбыс екенін білдің. Сөзді буындап, тұтас әрі түсініп оқуды меңгердің. Тамаша жұмыс жасадың. Осымен сабағымыз аяқталды.